как так получается, что дома нет, а человек за аренду квартиры и за ипотеку продолжает платить много-много лет? Нишек оқша жеткірерге деп Башвата МЧС тракомплексында өз фатырлары тізіліп бітуін күтушілер. Шуа бұл үлкеде тәқдим сұраулары бар. Проблема у дольщиков стоит в том, что... Бұл үрттан фатыралар үшін бірден-бір тұрақларын сатқан кішілер бар. Хәзір арендылап тұралар. Бұл қалден нишлерге? Шунды сұрау білен бүгін Гүлнара Бірдем Россиянің қолықны қабылы ту пунктына мұражағат етті. Жауапнаңа федерал депутат айтты. Әлігі проблеманың осылын еде банклар әлігі ипотеканы рефинансыламай процентын кемітіп болмай, шынки объект проблемалы объектлар реестрында тұра. Біз мұны дұрыс түгіл деп санайбыз. Шуңа көре үзәк банкқа Эльвира Набиуллина есімінен мақсус мұражағат әзірледік. Борада жауап күтеміз. Ердем итүнің тағын бір елі банктағы процент ставкаларын субсидиялау. Мұның үшін яқынша 3 миллиард сом ақша керек деп фаразлы депутатлар. Орат Фарахы сөзлеріне қарағанда, әлігі суманы е федерал бюджеттан, е алданған үлішлеп төлеушілерге ердем фондынан бері алырлар еді. Әмі бұл шырақта яңа сұрау туа. Егер де фатыр алу үшін кіші ипотека программасы бойынша түгіл, ә қолданушылар кредитті алған болса. Мы для себя видим первое изучить. Мұнда шыннан да социалия құлауға мұқтажылық бар мүйкен ашықлыра керек. Кімлерге ерден мұхим шуны белгілесі бар. Біріншіден қолықның бүтін түрлі кредитларын, мисал үшін қолануышларыны қын ипотека кредитіна көшіруге керек. Шынки онда тошлама бар. Демек субсидия берге де жиңдірек болашақ. Екіншіден депутатлар бошқа түбәклерінің оңай тәжірибесін үйренірге жина. Бұйыл Татарстанда сынғы 2000 үлішлеп түләуші өзлерінің фатыр проблемасын халитер деп планлаштырла. Рәне Абдрахманова, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Күтілмеген қунақ күттіріп кіне интернет шілтерлеріне де келіп жетті. Қазір бұл фильмнің барлық серияларын тайынғы ру сайтында қорап болады.